Оңтүстік Қазақстан облысында индустриалды-инновациялық даму бағдарламасы аясында ашылған зауыт тоқтап тұр. Қазығұрт ауданындағы тез әзірленетін тағам шығаратын кәсіпорын сұраныстың жоқтығынан өнімін өткізе алмай отыр. Тығырыққа тірелген зауыт қожайындары жұмысшылар санын қысқартып, өндіріс қуатын 90%-ға дейін төмендетті. Бұл зауыттың алғаш іске қосылған кезіндегі бейнекөріністер. Шетелдік импортты ығыстыруға бағытталған инвестициялық жобаға 471 миллион теңге жұмсалды. 48 адам жұмысқа алынды. Зауыт басшылығы жылына 1092 тонна өнім шығарылатын мақтанышпен айтты. Ал мынау тап сол зауыттың қазіргі көрінісі. Импортты ығыстырады деген отандық өндіріс қайта нарықтан өзі шығып қалды. Қондырлар тоқтап тұр. Өндірістің өзегіне қан жүрмегелі біраз болды. Былтырдан бері бар болғаны 10 тоннадай ғана өнім шығарған. Жұмысшылар саны 3 есеге қысқарды. Шығын көбірек болғаннан кейін өнім сәл қымбаттау болған. Сондықтан завод өзінің қуаттылығының бір 10%-ына 10%-ына істеп жатыр. Оны толық істейін десек, оны сауда жағы қазір сәл қиын болып тұр. Өнімнің бәрі қазір, мәселен, Россиядан келген, басқа мемлекеттерден келген өнім бар. Зауыттың қазір шығарып жатқаны бұрынғы кесеге салынған кеспе емес. Жанында дәмдеуші де жоқ. Қалтада құр кеспе. Бұл өнім бағасын арзандату үшін жасалып жатқан амал. Кәсіпорын жұмысшылары осы өнімін арқалап апта сайын Шымкенттегі жәрмеңкеге апарады. Сауда қатарында тегін тұратын орны бар. Тірлігі тұралаған өндіріске аудан әкімдігінің берген жалғыз көмегі осы болды. Басқа неге мына Сарыағаш ауданына, сонда басқа аудандарға да шығарып сатып ойымыз да бар. Неге мына өзіміздің дүкендерге шығарып отырық қазір базар орталығында. Зауыт енді өнім сапасын жақсарту үшін қытайлық технологияға негізделген өндірісін жаңартуға көшті. Тағамның дәмдік ерекшелігін өзгертпек. Специяларының барлығын Россиядан алатын болдық. Жаңа дәмдерінің барлығы сол өзіміздің аймаққа лайық қалған дәм шығаратындай болып шығарамыз. Жаңа технологияның өндіріске қашан енгізіліп бітетіні әзірге белгісіз. Сондай-ақ өзгерген өнімнің сапасы мен сұранысы қалай боларында дөп басып ешкім айта алмай отыр. Қани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Оңтүстік Қазақстан облысы.